Даласы мен сарағаштай қаласы арылмаған ән мен жырдан, көңілі дарқан, өмірі ойеге, қабағы нұрлы, жанары сырлы ағайын. Еліктің лағындай үлбіреген қыздарын ата-баба салтымен өз жұртына аттандырғалы отырмыз. Тәрбиелі қыздан тәрбиелі келін шығады. Әке мен ананың текті тәрбиесін алған қызымыз барған жерінде бақыт сыйласын деген келеді ағайын. Жүректің бір парасын жұлып беру ешкімге де оңай емес. Қыз қызыл гүл бақшадағы күн нұрымен құлпырар демекші. Қызымызды ортаға шақырайық. Аялап баптап мәпелеп баққан әкемнің ерке қызымын, әлдилеп мақтап жұлдызын жаққан анамның жарық ізімін. Маңдайдан сүйіп бетімнен өпкен әжемнің жұмсақ жүрегімен мен жаныма нұрлы шуағын төккен атамның асыл тілегімен. Сіздердің рұқсаттарыңызбен гүлде құлпырған қыздарыңызға сырға салып, сырғалым атандырсақ. Аяулы қазақтың аймаңдай бір гүлісің, қиылып үзілген нұр шашқан жүзіңнен бал мінез үлгілісің. Жымиғаның, ұялғаның, ұсынғандай қиял бағын, жайнай бір жауқасындай тілегім сол, бақытты бол. Көрсе кенет әркімдағы гүлді алуға ұмтылар. Бірақ қызыл гүлдер көп қой, қайсы бірін аларсың? Көрінгенін жұлып кетпей, таңдап бірін табарсың демекші. Біздің бақшадағы құлпырып өскен қызыл гүлді ұрлауға келген жүректі жігіт қандай болады екен? Түрін көрейік, ажарына көз тігейік. Шырәнімсің, тұмарымсың, тағынған шыңға біткен шынарымсың, шырағымсың, жағылған. Мейманды болсын төріңіз, арайлы күн нұр шашып, бұлтсыз болсын көгіңіз, кетпесін жауда кегіңіз, жуанды болсын жеріміз, жас келінге атасы жақсылап көңіл бөліңіз. Микрофон бізден, ақ бата сізден. Еліңе елеулі бол, халқыңа қалаулы бол, ата-енеңе жағымды бол, қайнаға қайындарыңа қайырымды бол, аулыңа абыройлы бол, күйеуіңе жайдарды бол. Оң аяқпен аттандың, гүл бітсін қонған қияңа, келіп жүр сүйген жарыңмен өзің ұшқан ұяңа. Аумин.